келгениңиз осы туған жериңиз, еліңіз, халқыңыз үшін, сыр бойы үшін үлкен мереке ғой. Мына қош келіпсіздер. Қайдарыңызды ертіп үлкен бір үлкен тарихи жолмен келген екенсіз. Қуанып отырмыз шындығында. Бұл енді бұрыннан айтып өткен сияқты, мынау қасиетті сыр елінің оның ішінде мынау Қаратаудың етегінде туылып, осында ер жетіп үлкен асқар Алатауға барып, дөке сонда өзіңіздің үлкен халыққа жасаған еңбегіңіздің арқасында жаңа айтып жатыр ғой енді кішкентайдан кәдімгі инеме құдық қазғандай сізді бір кезде сол аудандық газеттің бетінде жазған мақалаларыңызды оқыған халық қазір сіздің шығармаларыңыздың дүниежүзінің тілінде жарияланып жатқанын оқып деген сияқты марқайып жатқан жағдайымыз бар. Ал енді мемлекеттік сыйлық алып жатсыз, әуезов атындағы сыйлықты алып жатсыз. Біз ойлаймыз осының барлығы мына өзіңіздің Құдайдың табиғи талант, Құдай берген талантыңызға байланысты және өзіңіздің мына өсіп өнген Қаратаудың топырағына сыр елінің сізге деген үлкен тілегіне де байланысты ғой деп ойлаймын мен. Оның үстінде жақсы адам жанында жүрдеп үлкен үлкен ғұлама кісілермен бірге өстіңіз. Иә, өзіңіз жаңағы ешкімге ұқсамайтын қасиетіңізбенен тынымсыз еңбек еттіңіз. Сізді осы қасиеттің бәрі ұлылыққа жетті деп отыр. Мен айтар едім енді қазіргі бұрынғыда термин бар ғой енді қазір дүниежүзілік классиктердің қатарында сіз соған қуанамыз. Қырықта келіп елге есеп беріп жатасыз, елуде келіп елге есеп беріп жатасыз, алпыс жасты деп айтпауға болмайды енді. Мына үлкен бір болысқан шағыңызда үлкен бір елге танылған шағыңызға елге келіп сәлем беріп халқыңызды бір қуантып аунақ қунап қайттыңыз. Бірақ менің бір таңғалатыным әр келген сайын сіз бос келмейсіз, үлкен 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 жаңа дүниелерді алып келесіз, үлкен үлкен табыстарды алып келе жатасыз. Ал енді осында сіздің осында қатарлар замандастарыңыз бар, мына соғыс кезінде туылған сол кісілер де осы сізбен бірге өзінің алпысын тойлап осы ел болып құрметтеп жатқан жағдайлар бар дөке. Ол кісілердің де алпыс дегені болмаса жүректері жас, көңілдері жас, тіпті қылықтары жас. Мынау мақұлдық отыр осында әлі кетіп отыр, біз соған өзіміз қуанып жүреміз дөке. Сондықтан да сіз осы еліңіздің тілегінің арқасында, қасиетті туған жеріңіздің топырағының арқасында өзіңіздің жаңағы анау алып анадан қуаты, алып анадан қуаты деген сіздің анаңызды әрдайым сәлем беріп тұрамыз, жүзге келген анаңыздың батасының арқасында Құда қаласа осылай қалыпты сақталып ұзақ жасай беруіңізге тілектеспін. Сұрасаң бейбірет деп жатады ғой енді. Осы дөкеңнің үлкен осы ұлы қасиеті, дөкеңнің еңбегі, ол кісінің табиғаты, мен ойлаймын неге біз осы біздің көлемдегі сыйлықтарды ала береді. Дөкең дүниежүзінен белгілі жаңағы жұрттың қолы жетпейтін Нобель сыйлығын алуында да мен тілектестік білдірер едім. Дөке халқыңыз, еліңіз, сыр елі осы туған жердің топырағы қолдайды, сізге біз тілектестік отырамыз. Жолыңызда
Ülken bayının özü de Asman'dan tüskönüm yok. Osu Karagazak'tan ortasından çıktım de basıda baytıp ettim. Ali biz Ülken bayına ağayın adam biz. Ebeke, Ülken'in aşkını alıp durmuşsun. Ben karıma çıkıp orada sürümüyorum. Aşkını Doşan Sarıyıp Dükkanbay'ın ergesine ol kısa yağı karapayım yengek ben özünün oranını tavuk keşe otan soğusunun kezinde jılgı ösürüp yüzdögen jılgını sor otan soğusunun yağı jengisine bağışlanan odan keyinde özünün ömürünün ayağına deyin halkın arasında karapayım yengek ben atışağımdı al endi Бұл Дүкенбайдың шешесі қазір тірі жүздерін асып баратып, ал енді сол кісінің өзі де бұл әлгі адамның жаратылысына шыққан тегіне де байланысты болу керек. Сол құрметті қарулы адамдардың кенісінен пайда болғандардан бұл Дүкенбай әлі бір жүзге дейін, ең болмағанда әлде бір 50-60 басаяқ бұл жүзден артық том кітап жазып шығаруға шамасы келеді деп ойлаймын. Ал енді біздің қазақ өзін өзі таниды ма? Мен айтам, мен танымайды. Ал енді біздің дүние жүзіндегі өзін-өзі танитын халық тек еврей. Еврей еш уақытта бірін-бірі күндемейді, бірін-бірі жамандамайды. Ал енді ол өзінің адам есебіндегі қалпын мықты таныған халық. Ал енді мына Ростовтағы орыс халқы бұл да жақсы дамыған. Бірақ бұл 100% өзін-өзі танымайды. Бұл 85-90% таниды. Ал біздің қазақша 50-60%-тен артық танымайды. Сондықтан Дүкенбай шырағым ала ола етпе қара екен, ара екен, сары екен деме, ол мынау анау екен, мынау мынау ұрып екен, сен осы шабысыңнан танба. Біздің осы мына еліміз